Иңізге игілік балы телехараушылар. Эфирде Қарашай Шіркеш телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова. Соңғы хабарларды береміз. Хабиз районының Қызыл Юрт ауылында мектептің капиталық ремонты соңына келеатыр. Республиканың құтқарушы көбі өзінің 30 иылық мерекесін белгіледі. Ноғай өкімет драма театры яңы спектаклін көрсетті. Озған ғимада Қарашай Шіркеш Республиканың башысы Рашид Темрезов яңы оқу елына әзірлікті тергеуге қаратылған ейін озғарды. Оның барысында регионның башысы правительствадың ағзаларына мектеплердің әзірліклерін тешкерулі қарама бұйрық берді. Айтып озба тиесілі, бұл республикамызда 23 мектепте ремонт қолқылар басланғанар. Олардың ішінде 18 объект бұл қолануға берілек. Қалғанларда капиталық ремонт құлықлары бардылы аяқлар. Бәрі етлетан құлықлар тек бір затқа білімлендірудің сапатына өстіруге қаратылған деп белгіленеді өзінің сөзінде Қарашай Шіркеш Республиканың башысы Рашид Темрезов. Бұ темады беркітіп, тағы да бір игі хабарман бөліскіміз келеді. Хабиз районының Сыңар бір Ноғай ауылы Қызыл Юртта мектептің капиталық ремонты соңына келеатыр. Оқу елінің басында оқушылар яңыртылған мектепке кірер үшін, құрушылар кеші күндіз құлы өтеділер. Бізім алдыда сюжетті қараңыз. Хабиз районының Қызыл Юрт ауылының яшауы тек бір мектептің төгірігінде қайнайды. Не десімінде, не ерлі администрация, не мәдениет үйі жоқ. Балта ауылы өзі басқа Ноғай ауылардан біраз тасада тұрғаннан себеп, бізде мұнда өкінішке сирек боламыз. Ама мектептің ремонты, оның келбетін түрлендіргенін естіп, біз мұнда жол алдық. Көргеніміз бізді көкке еткергендей болды. Не десе, әуелгі жылдарда балалар тар бөлмелерді бір-бірісіне тоқысып оқитан еділер. Ама сонда да олар жыл сайын жоғары белгілермен оқуларын құтылатан еділер. СССР-дің білім беруінің сыйлық оқушысы Қылышхан Умаровна Булатукова мектепте 58 жыл қолық еткен. Сөйлі ол сыйлы тыншаюда, ама күн сайында келіп, мұнда не болатағанын біледі, өз көзімен көреді. Ахни хайыр, яңы мектепте мен енді құлық етпекпен деп өкінішілі күрсінеді Қылышхан Умаровна, ама мұнда етілген құлықты көріп, сүйінішін ясырмайды. Міне көтірік қайтып сүйінемін, школды есігін ашып кірген сайын сөйлі. Алдыны яңы школ салынды деп, бек сүйініп, сау ауыл жиылып, сүйтіп ашылған еді школымыз. Ну не хайыр, бек тар еді, проходлары бек тар болып, екі есіктің арасында балалар қыстырылып, басларына ауыртып, қолларына ауыртып сүйтен еді. Міне сөйлі кіргенде көрдіңіз бе, яйында, прямо яп-ярық бұған көтірі школдың іші, міне яңы салынып, басланғандай көремен школды. Сау осындар, 88-ші жылда бірінші выпуск болған еді мұнда школда. Сонан бетті 35 жылдан бертілі міне бірде бір затты школының ішіне етілгі жоқ, аняқта бір спорт залды ремонт еттілер, а міне қа школының ішіне кірілгі жоқ көтірі. Сау осын, я Аллах, соны ететаған еркектер, жасылар, фирма Наль етеді науын, руководителі Махов Али, но міне нелері қара бетіретаған әді Мурадинде бір строитель мұнда. Прораб болды сол. Сол көтері кешеде күнісі қараңғыда да мұнда тұрып, яман еткен ерлерін қайтыра біздіртіп, еттіріп, сөйтіп, прямо хақ ерегімен қылып өте, сау болсын көтері сол. Құрушылардың прорабы Мурадин Бейтуғанов өзі әуелгі еларда оқтушы болған. Соның үшін бұ ремонт оға тек ремонт болып қалмайды. Ол саулай күшін, янын аямай, өзі де ісілейді, құлықшыларына да тыныш бермейді. Құрушылар ертең мен 7 сәтте ісілерін бастап, қараңа кешеге дейін құлық етеділер. Бірерде кешіліп тесілейділер. Олармен бірге оқытушылар да қолларынан келген ярдамды етеділер. Қаңтар айынан бастап, балалар қоңсып Саучидахи ауылының мектебінде оқығанлар. Ама жүректері телезіп, яңа оқу елінде өзлерінің яңартылған мектеплеріне қайтпа сүйеділер.
На кошкану марана калай кин болса да балларыңыз бир неше айда псалчедахи окууга жүргөн болдулар. Ашы биз январдан аягына мине каникулга таркагыш сонда турганбыз. Ну сау болсун учурларда директорлордон эрди көтөрүштү бизди хош көрүп, жолуктулар, хош көрүп бир сөздү айтпагандай сонда окудук. Школарда эрди ордун көтөрүп бегарып яңы салынган жарасы школ сорго көтөрүп күнлөп келгенек өзүбүздүн школубузда сорго жатыр энди. Аллаа шүкүр. Ашы мына окуу жылды кайтып бүтүрдүлөр балдар. Кыйын болгон болсо да сиздин окуучуларыңыз бек күчлүү окуучулар деп билем мен. Ашы 11-ci класста, 11-ci класста үч бар эди, үч окуучулар. Үчөөдө көтөрүп бегарып бердилер экзаменерди. 9-ci класста да 8 бала бар эди. 8 дарып берген. Мен биологияда беремин, билесиз, биологиядан 41 адам шоу алган. Калганы 4-5-ге окутулдулар мен предмет. Калган предметтерди сүйтүп ары бергендер. Элбетте, сосу мектептің ярық ішіне де, тысына да сұқланмай болмайды. Ол енді 21-ші өмірге тиісілі бәрі алатларманда әжетсіздене ек. Балаларды, оқытушыларды, яңы күшпен білім дүниясына көмілеуіклер. Фарида Сидахметова, Али Бостанов, соңы хабарлар. Өмірге Россия мен бірлікте деп аталған Саулай Россиялық фольклор-маданият фестивалі бізім республикадың орталығында Ясыл Арал Тыншаю паркында озды. Онда тек бізім республикадан туыл Россиядың Саулай құбыласынан қонақлары иылғанылар. Толы хабар бізім алдыда сюжетті. Черкестің Ясыл Арал паркында бәрі де бірге ызлызынан мұнда яшайтан мәлетлердің кең-ен қонақбайлы азбарлары ерлескенлер. Оларға ян-яқтан түрлі республикалардан келген қонақлар ымтыладылар. Өзлерінің ләл-йогерлік кейімлері мен Шешен республикадың артистлері басқаланадылар. Сахна ашығы яқтан алдын, олар дауысларын беркітеділер. Приехали из Чеченской республики, встретили нас очень радушно, за которое огромное спасибо. И мы, я думаю, достойно выступим на Всероссийском фестивале-конкурсе «Навеки с Россией», где участвуют все со всей нашей огромной благодатной Российской Федерации. Саулай Ясыл Аралдың түрлі ерлерінде, ақыр түрлі тілдерде ерлар естіледілер. Біз өзіміздің достығымыз бен, тамырларымыз бен, тарих есіміз бен, ембай өнершілігіміз бен беркпіз. Сіздің биік өнеріңіз әдемлердің еріклерін елітсін, икон сыйлаудың ем алалықтың өркінлерін тудырсын, деді өзінің қошлау сөзінде Қарашай Шеркеш Республикадың башысы Рашид Темрезовтың атыман, правительстводың вице-премьері Дмитрий Бугаев. Взаимного уважения, любви и гордости за свою землю, творческую самобытность братских народов. Уверен, что этот фестиваль получит широкое признание и поддержку общественности. Ноғай халқының елшілері де республикадың басқа мүлетлеріндей болып, фестивальді белсінді қатынастылар. Аллах шүкір мына бүгін Черкеске де кон байрам барады. Саулай мүлетлер жиылғандар бар мүлетлер. Короче, Черкесия республикасы 100 жыл дегенге соң болады. Аллах бізге 27-сінде де мына осы салам тойын салам. Адыге, Ингушетия, Хабарты-Балқар, Осетия, Дағыстан, Шешен Республикасы, Ставрополь крайы, Аштархан области қонақларға бүгін біз бек бай болдық. Бізде әкегеміз өзіміздің. Мен ерген юртта, клубта құлуға демен режиссердің замы, тұлпар, театр тұлпарды қыман. Бүгін әкегеміз біз кішкенеке құдалықты көрістеміз. Неке қайтып қимаға керегін, құдаларды қайтып сыйламаға керегін. Соң үшін, бір кесек болса да, Ноғай мүлетіміздің затын өнердің көрістіп озғымыз келеді. Ару не сүйініш көтерісті сақланады, менің де көңілім көп көйеткен. Өмірлергі Россиямен бірге деп аталған фестивалі бізім Қарашай Шеркеш Республиканың 100 жылдық мерекесіне бағысланып өтеді.
тарихке қарасаң, 100 жыл ол бір тақиқадай, ама сол тақиқа достыққа толған. Фарида Сидахметова, Аладинаева, соң хабарлар. Сөйле болса, рекламадың заманы. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания «Ярославия» представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге, Ярославль, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной, ее уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 25 по 27 августа Ярославль примет финалистов 5-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». 10 номинаций, победителей в которых выберет профессиональное жюри. Подробности на сайте vesti-yaroslavl.ru. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдет с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk.defis.kaluga.ru. Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь, Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик, Архангельск, Калининград, Курган, город-герой Смоленск, Астрахань, Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссеров, операторов, обозревателей газет и репортеров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдет с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.щит-россии.ру. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти. И поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога – транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов! Отыз жылдық мерекеде ұзған емада Черкестің орталығында республиканың құтқарушы көбі белгіледі. Толы хабар алдыда беруде. 30 жылдық мерекеге қаратылған аммалама Дзыраев атлы Россия МЧС-нің Қараша Шеркеш ізлеу құтқару отрядының қалыбында өтті. Вячеслав Дзыраевтың аты бұл көпке әлі 2018 жылда берілген еді. Сосадем құтқару көбінің бірінші жетекшісі болған. Бұл күн оның естелігіне шешеке байламларын салудан басланды. Человек очень яркий, очень самобытный, начитанный, волевой. Бұл адем бек ярық, өз құлығын игі білген шыдамлы етекші болған деп баслады өзінің сөзін Йоғары Қобанковының етекшісі Александр Цыпковский. Сондай болып құтқарушыларға өзінің құтлауларын Қараша Шеркеш Республикасының башысының эмправительствасының атынан Қызыр Чекуевті қаратты. Проделывая неимоверные трудности и
Зачастую, рискуя собой, вы мужественно выполняли свой служебный, гражданский и человеческий долг по спасению людей. Каждый, кто посвящает свою жизнь служению людям, достоин благодарности и уважения. На протяжении 30 лет спасатели нашей республики выполняют удачи по оказанию помощи людям на высоком профессиональном уровне. Сон конокларга деп куткарушларның еңіл болмаған күнделік істеріне бағысланған фильм көрсетілді. 30 жылдың ішінде куткарушылар мен 5980 құлықлар бажарылғанлар. Мұнда сілейтаған адемлердің көбісі түрлі дережелі медальдер мен ем ордендермен сауғаланғанлар. Бүгін құтқарушыларды парламенттің депутатлары қоңысы юртлардан іс елдасыларда құтыладылар. Сондай болвайырым ес бұл службының ветеранларына да қаратылды, олардың 17-сіне іс ветераны деген сыйлы ат берілді. Амаламаның ызында бар елғандарға қызықлы экскурсия ұйғынланды. Алимат Матакаева, Мадина Каракетова, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Епшілерді демеулеу, яң байланыслар түзу, алдыда мұратларды белгілеу. Сол темаларға аталып көп болмай, архизді икон форум озған еді. Онда қатнасқан Мадина Кукаеваман, Алимат Матакаева расып сөйлесті. Қараңыз алдыда беруді. Мадина, қош келдің. Бұлымызге студиямызға Тектонерді архиз поселогында икон бизнес лагері озды. Ол бізім мой бизнес дейтен орталығы озғарған. Оның 5 жылығына, әмір республикамыздың 100 жылығына аталған еді. Икон амалама болды. Незат өзіңе алдыңды, незат қызықлы болды саға сонда? Күн яқшы болсын. Сау болыңыз мені бұн шақырғанымызға. Еще біз Тектонегін со бизнес лагерден қайттым. Ол бизнес лагерде форумда мен бек көп өзім әпшілігіме керек сұрауларға бітіртіптім. Неге десе, онда министерство экономикалықтан адемлер бізге бізім әпшілерге керек көп сұрауларымызға яуап берділер. Сөйлегі заманда бізім республикамызда, бізім қыралда көплеген яс епшілер бар. Яңы еолларын баслайтаған епшілер бар. Сенде бүгінгі күнде сондайлардың бірісі, бүгінгі күнде сенің өзің байыр мектебің бар, онда сен балаларды оқытасын. Міне сенде яс адамдарға, яңы баслайтаған адамдарға бір қызықлы әлемет нелер болды ма? Сонда сіздің саға келіскен дезатылар, сен өзіңге құлланған дей проектлер болды ма? Сен өзіңге бір яңылықлар білдің ме? Әшіңді бек көп яңы яс әпшілер елған еді. Олардың ертісінде өзлерінің бизнеслерде бар. Әм басқалар өзлерінің үзліп барған яс әдемлерде бар еді. Әпшілікпен алсақ болып, мұрат етіп барған әдемлер. Олардың өзлерінің көп сұраулары да бар еді. Сонаға көре, олар өзлеріне социалық программалар, яқында әстілер, өзлерінің яуап тауып келділер. А танысулар болдылар ма, Мадина? Әші, біз онда сау күн тұрдық, сонадан себеп мен Бекова деммен таныстым. Олар біреулерінде, мен күнде емекте, біреулерінде басқа бизнеслер бар. Олардан да бір-бірімізбен сөйледік, бір-біріміздің сұрауларымызға яуап бердік. Қайтып шалысамыз, қайтып сұрауларымызды шешпеге болады деп соны сөйлестік. Форумның соңғы күнде ойын кепте икон бизнес ойынлар да озды сізді соты ма, Мадина? Онда қатынастыңыз қалай озды со ойынлар? Күндіз біз серьезный сұрауларман алыстық, конференцияда болдық, бизнес форумда. А кеште үліден соң бізді бизнес играда бізді ойнаттылар. Бізді командаларға бөліп, каждый командаға, әр командаға борышлар беріп, әше бізді соны шештірділер. Бе қызықлы болды, бізім команда бірінші орын алып келді. Мадина, сау бол келгеніңге, сұрауларға яуап бергеніңге, мен сенемен бізім қыралда, бізім республикада, бізім халқ арасында сенде яс ерлі әпшілеріміз көп боларлар. Ноғайда бұрыннан алып өнерлі адамдар көп болғанлар. Міллет өнерлері бүгінде халқ арасында яшайды. Алдыда беруде ноғай ұсталар қамшы өрудің сырларын Алимат Матакаева ашадылар. Қамышы ноғай ердің айырылғысыз алаты болып бұрыннан келеді. Ноғайда қамышыды, сывыртқыды, ялауды ясайтаған, өретаған ұсталардың өнеріне етіклер аз болғанлар. Соның үшінде болар ноғай қамышының аты да икон болғаны. Камча, нагайка деп ол қоңысы халқларының сөздігіне де кіргені. Шавазалында Шайтан Аслан Түркменов бұл қамышыды өрудің ұстасы икон халықтан Назарбаевпен бірге яңа алатылар ясаудың үстінен әрекетлейділер.
Мынага ортасындагына үзөк деп айтылат. Үзөгү науы этледи малдын терисинен. Малдын терисинен кесип камшынын несин кебин беремиз. Ондан соң мынауы мына тери аттын терисинен өзүбүз этебиз салбай колмон шатага салып түгүн түшүрүп түгүн түшүргөндөн соң тузлап тузда туркстанбыз. Ондан соң түгүн түшүргөндөн соң жууп тазалап кептирип кепкенден соң мына мындай кайсы болот. Терисин неден өрөтөмүз? Осунун аттынын нам бир язып берген недики керекшиндики нам. Анан өрүп карайм аң мынауда арбагайыз. Онаудан өрөмөн сөйлө. Мен бу талетип айтылады нага. Нау колунда жымсак болуп турат, эм суукта суук болмойт агаш. Кай суук болуп турса, нау колунда йылы болуп турат. Науну саклайбыз. Кескичлеп нетип паразмеру кесип нага өрүмгө көрө кесип мында саклайбыз уже. А мына тюяклардан да жасайтындар бул жерде. Тюяклардан да жасайдылар. Тюякты да саладылар, мына биталердин орнуна одо ярасык болот. Он басына Назиреттан аны тюяктан сүйөтөн этпе. Сен агачтан этесиң. Мен агачтан этемин. Камышы үйрі өнері сөйлігі заманда ноғай арасында яны өрленіп барады. Тек бір айел туыл, әлі салой тұқым ұсталарман белгілі болғанлар да бар. Сондайларын бірлері байыслар. Байысларда өзі болған ұста батырды. Міне, бізім теректен қарасан, ұста батырды иконымыз болған. Сол иконымыз шавазауынман алақауының арасында көпірді бір балтаман ясаған. Бір балтаман, бір мықсыз, бір несіз, бір балтаман шавазауынман алақауын арасында көпірді батыр деген икон атайымыз сол салған бірінші кере. Сол салған сонаға ұста батыр деп ат бергенлер, ұстатта қосқанлар. Вот со ұста батыр. Со ұста батырдың келеді бізге Шоқайдың ақасы Эдрес. Адрестан соң Шоқай, Шоқайдан соң мен мен барамын. Байыслар өмір яшауын қайыспан алып келгендер, қолдары ұстап болған, үйді не жерден басылып төбесіне ши, үйді саулай болмасы өтеділер. Байыс Фрусланды айтып біледі. Байыслардың ішінде шүкір әлхамдулилла көп қайыспан алып сатқан адамдар. Әйелді де со қамышы атадан балаға, баладан баласына дегендей болып атам үйреткен таспадан ешкі таспады кесіп, тыннарға иберіп, өріп, сап-саплап, түрлі-түрлі саплар қайдан битәлі сап, киік сап, өрнөклі сап дегендей и каждыйын ар камшынын өзүнүн неси бар, түрлүсү бар. Ашы каждый биреу мингенде кулланмага, биреу сауга айтып бермеге, биреуге сонитип келет ата бабамыздан и бизде со затты жойтулмасын, артта калмасын деп өзүбүз кайтып алганбыз, сону өзүбүздөн төмөндө кичкилерибизге буйурсун деп мытпай тасламай каретип мине айланамыз акыртын колумуздан келгенин этип. Мен өрмелер 3 өрмөдөн баслап 24 өрмөгө шүкүм этемин, өрөмүн. Вошум 24 көшкүм өрөмүн. Материал дегенде эшки таспады кулланабыз. Ару берк зат эртеден келе таан зат эшки таспа. Сауга неге этемин десең, кийик саплайбыз мине деп. Кийик бираз көрнеклі болады, ярасықлы болады деп. А үйде күннен күнге кулланмага атчылар битали сап,
Мынадай өрнөклү сап, шылма сап бизге заказ этип, сондай бар кулланабыз сап деген. Эне сондай ұста өнерлі яслай яшайдылар халқы арасында. Олар тұрғанлай Ноғайдың міллет өнері йойылмайанына бір шекте йоқ. Алимат Матакаева, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Қарашай Шеркеш Республикадың 100 йылық мерекесіне рас барып, Ноғай өкімет драма театры Иса Капаевтың «Ветеран» деп аталған пьесасы бойынша яңы спектакль салғандар. Тол хабар бізім алдыда репортажды. Өзінің «Ветеран» деп аталған пьесасын Қарашай Шеркеш Республикадың халқы язушысы Иса Капаев әлі озған өмірдің 70-ші йылдарында язған. 1988-ші йылда бұл пьесады Қарашай драма театры сахнада салған. Эммін республикамыздың 100 йылық мерекесіне бағыслап, Ноғай өкімет драма театры бірінші кере оны туған Ноғай тілінде салады. Узбекистан Республикадың маданиятының сыйлы құлықшысы режиссер Вячеслав Бродянский пьесадың түп мәнесіне шығып, оннан ярасықлы күлкілі спектакль еткен. Спектакльді Салай театрының артистер труппасы қатынасады. Олы аталық қауғадың ветераны Атай, есілі әдем болса да оның ерегі яз. Ама балалары оны қарттай көріп, көп затты аңламайдылар. Тек ең ғызы Атайдың көңіліне етеді. Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы артисті Майя Рамазанова, Республикадың маданиятының сыйлы құлықшысы Магомед Утемисов, артистлер Нурадин Казаков, Фатима Курбанова, Джамиля Бекжанова, Аскерхан Тагиева, Родион Унаджев, театрдың өнершілік етекшісі Адлер Туркменов бұл спектакль қараушыларға ярағандай көп күш салғанлар. Айтып озба керек, спектакль бек қысқа бол жалдың ішінде салынған. Балаларым, кешіріңізді. Мен бірге оқыдасыз. Қаттылықтыңыздеріңізді. Біз аминатыға сүйгенімді. Орылыңыз сүйеп болады. Сен бізді тастап кеткен не боласын? Тастап кеткен не боласын бізді? Атай, сен басатпайтпай кеткесіне, еркекті сені тастап кеткен не болады. Халықтың халық екенін театр барлығынан білінеді деген сөздің ақиқатлығын бұл спектакльді көргеннен соң сеземіз. Театрдың директоры Валерий Казаков, ем язушы драматург Иса Капаев әлі яслайынан алып, бізде өзіміздің Ноғай театрымыз болса екен деген үмітпен яшағандылар. Бүгін олар өктемсіп, бізде театр бар деп айтпа боладылар. Бегару, огромное спасибо режиссеру. Я теперь открою маленький секрет. Многие режиссеры не брались, но вы молодец. Потому что тут все. Спасибо большое. Большое спасибо, что вы собрались, спасибо на просмотр пришли, на сдачу. Ну, я немножко хочу благодарность еще буду говорить конкретно по людям, по исполнителям, по режиссеру. Просто хотел сказать немножко предысторию. Ну, уже и так все поняли, что это происходит в 80-е годы. Пьеса была написана, комедия была написана к 40-летию Победы в 85-м году. Вот больше 40 лет прошло, около 40 лет. Ну, видите, что искусство, литература не умирает. Это вечное дело. Тамыз айының басынан артистлер әдетінші тыншайуға шығадылар. Ноғай қараушы болса, яңы спектакльді күзде көрмеуі болайық. Фарида Сидахметова, Зурида Есенеева, соңғы хабарлар. Сонымен білдіру бөлігі өз құлығын бітірді. Яқшылықпен қалыңыз.
Сартамзайның 8-інде Қараша Шеркеш Республикасында шуақлы күн. Ауа күндіз 27-28 градусқа дейін білінеқ. Черкесікте яйма шуақ, бұлытсыз, күндіз 25-27 градус. Кеші 18 градус салқын. Ноғай районда шуақлы күн, күндіз 28 градус, кеші 18 градус салқын.